Облыс орталығында алғаш рет вокалдан тәтті дауыс атты бірінші қалалық өнер байқауы өтті. Оған 8 бен 12 жас аралығындағы бүлдіршіндер қатысып бағын сынады. Байқаудың мақсаты музыкалық және шығармашылық дарыны бар балаларды анықтап, оларға қолдау көрсету. Көкше елінде небір талантты балалар бар, оларды дер кезінде анықтау қажет. Ал тәтті дауыс осындай өрендердің бағын ашатын байқау. Өтінім бергендердің ішінен тек 25 балағаны іріктеуден өткен. Қатысушылардың жас ерекшеліктеріне байланысты байқау екі кезеңнен тұрды. Біріншісінде 8-10 жас, ал екіншісінде 12-11 жас аралығындағы үміткерлер бақ сынасты. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта ән байқауын жаңа деңгейге көтеретіндерін айтады. Бұл байқаудың шығу тарихы десек, бізде Болашақ сарайында жұлдыздар үлгілі вокалдық студиясы бар. Үлгілі деген атақты алған жетекшісі Арида Шарасбайқызы Хамзина. Жалпы бұл байқау сол студия ішілік бұл басталып еді. Осы биыл бірінші рет қалалық кезеңге көтердік. Енді алдағы уақытта облыстық, сөйтіп аймақтық деп көтере беретін ойымыз да бар. Біз ережені жіберген кезде ешқандай қатаң талап қойған жоқпыз. Жалпы оқушылар өздерінің деңгейіне сай тақырыптар таңдап, кез келген тілде орындауға рұқсат бердік. Сайысқа сақадай сай тұрған қатысушылар еркін тақырыпта ән шырқап, көрермендерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Өнерпаздар арасында «Бір үйдің баласындай», «Арманға сенемін» сынды әндер орындалды. Баланың шығармашылық қабілетін ашу, оны алға қарай дамыту үшін ең бастысы жан-жақты жағдай жасау аса маңызды. Ал оған қолдау көрсететін әуелі ата-ана. Сондай ата-ананың бірі Жанар Ахметжанова баласының конкурсқа өз бетінше дайындалғанын айтты. Қызы өнерге жақын болып өсіп келеді екен. Қызым өзінің ниетін білдіріп, ән айтамын деп негізі ешқандай үйірмелерге қатыспайды. Сол мектепте музыка пәнінен ән айтып жүріп, осы конкурсқа қатысам деп ниет білдірген екен. Соған бүгін сәттілік тілеймін, отыра қызымызды қолдауға келіп қалдық. Мен домбырасын қайда өлең айтуға келдім. Мен осы уақыт 5 күн дайындалдым. Бәріне сәтті тілеймін. Байқау соңында қазылар алқасы қатысушылардың өнерін бағалап шешімін қабылдады. Жас таланттарды анықтайтын байқауда Мәлік Абдуллин атындағы нөмір 3-ші көпсалалы мектеп гимназиясының оқушысы Энкар Найман мен Әл-Фараби атындағы IT мектеп лицей аттан келген Айзере Қозы гран-при жүлдегері атанды. Ақбота Кешуова мен Арунас Балташ бірінші орынды жеңіп алды. Аида Хамитова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.